Ал Астанада төтенше жағдай қызметінің мамандары жер үйлерді шұғыл тексеруге кірісті. Дыбыс күшейткішпен хабарлама жариялап, әр үйге ескертпе қағаз таратып, өрт қауіпсіздігін қатаң сақтау керектігін тәптіштеп түсіндіруге кіріскен. Негізі бұндай шара апта сайын жүріп тұруы керек екен, алайда тұрғындар оларды айлап көрмейтінін айтып қалды. Астаналық тілшіміз Ербол Тұрымбет толығырақ баяндасын. Кеше ғана болған ауыр қазадан кейін Астананың шеке тұрғыни аумақтарында қайтадан шұғыл түрде өрт қауіпсіздігін тексеру шаралары басталды. Мұржаны уақытылы тазалау, сыртын отқа төзімді материалдармен қаптау керектігін ескертіп, керек десеңіз үйіне дейін кіріп, пештің еш жерінен түтін шықпай тұрғанына дейін көз жеткізіп жүр. Бірақ барлық үйде бірдей емес, өйткені екінің бірі оларды үйіне кіргізе бермейді. Төтенше жағдай қызметкерлері елді аралау кезінде егде жастағы кісілерге қатты көңіл бөледі. Жерде тұратын қарттарда оларды әбден танып алған. Отпен ошаққа абай екендіктерін елпектеп айтып жатыр. Күн суық, кіреберісті ағаш пен көмірге толтырып қойған. Жұрттың бәрі осы кісілерде ақ болса ғой. Есіктің алдында шұнақ иттер шәңкілдесе, арландары аулаға аттап бастырмайды. Кейбіреулері тіпті келген адамды сырттан қайтарады. Дома никого нет, хозяин. Ну, вы здесь проживаете? Нет. Я убираю. А состояние пищевого отопления есть такая возможность посмотреть? Нет. Мәселенің екінші қырда бары. Төтенше жағдай қызметкерлері тілшілермен бірге қала аумағына кіретін Көктал ауылында рейд ұйымдастырған еді. Бес баланың өмірін жалмаған өрт осы жерде болған. Жер үйлерді апта сайын тексеріп тұрамыз деп тексерушілер ағынан жарылды. Бірақ тұрғындар оларды айлап көрмейміз деп шағымданды. Бір ай болды, жаңа жылдан кейін келіп кетті. Осыны өзі сақ болыңдар. Ол учаскелік полиция. Я участковый, я. А мына төтенше жағдай мамандарын сұхбат қашан көрдіңіз? Жоқ, ондай көрген жоқпын. Екі үш ай алдын келген шығар, бірақ көрген жоқпын. Соңғы рет қашан келді олар? Осыдан екі ай бұрын келді соңғы рет. Екі ай бұрын. Былай апта сайын келіп тұр деген жоқ па? Ондай жоқ, ондай деген өмір болмаған жағдай ондай. Получается, последний раз когда было? Ну, перед сезоном, осенью. А после этого не приходили? Нет. Один раз. Үй жайын өз бетінше салатындардың қауіпсіздік ережелерін қаншалықты сақтап жатқаны да үлкен сұрақ. Бірақ арты қайғыға әкелгенде тұрғындардың өздері кінәлі болып шығады. Времянка дейміз, уақытша жайларда тұрады. Шын мәнісінде осы аталған тұрғын мекендер қыс уақытында тұруға бейімделмеген. Себебі олардың жәнегі электр жүйесі көптеген ақаулармен жәнегі пайдалануда. Сонымен қатар жылыту жүйелерін және пештері дейміз, пештер салған кезде жәнегідей ең бастысы және қауіпсіздік ережелеріне мән бермей пайдаланады. Статистика бойынша осы жылыту маусымының өзінде бір Астанада 285 өрт оқиғасы тіркеліпті. Соның 68-і жеке тұрғын үй секторында, 52-сі көпқабатты үйлерден шыққан. Салдарынан 7 адам қаза тапқан. Оның 5-і кеше түнде ғана жарық дүниемен қош айтысты. Ербол Тұрымбет, Саят Тастанов және Алексей Ганашилин, КТК Астанадан.